Қазақстан мен Вьетнам арасындағы тауар айналымы 85% артты. Сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев осылай деп мәлімдеді. Алдағы уақытта Вьетнам нарығына астық, бидай ұны, макарон, ет, сүт, шарма және ауыл шаруашылығы өнімдерінің өзге де түрлерін жеткізу жоспарда бар. Бұл мәселе елордада өткен екі ел арасындағы сауда экономикалық және ғылыми техникалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 11-ші отырысында қаралды. Елімізде металлургия, мұнай химия, машина жасау салалары, химия, тамақ өнеркәсіптері қарқынды даму үстінде. Кездесу барысында тараптар әлеуетті экспорттық өнімдердің тізімдерімен алмасуға және Қазақстан-Вьетнам іскерлік кеңесін құруға, Қазақстанда Вьетнамның сауда өкілдігін ашу туралы мәселені қарауға уағдаласты. Казахско-вьетнамского бизнеса. Былтыр Ханойдағы сауда миссиясының алаңында Қазақ-Вьетнам бизнесінің жаңа форматы пайда болды. Біз жақын арада 100 миллион ақш доллары сомасына экспортты ұлғайтуға дайынбыз. Экспорттық акселерация бағдарламасының қатысушылары Вьетнам нарығында мақсатты аудиторларын тапты. Бұл жоба нарыққа жергілікті өкілдер арқылы немесе дистрибьютерлердің көмегімен шығу мүмкін екендігін көрсетті.